Сәлем достар. Баланы қалай тез ұйықтатамыз? Баланы тез ұйықтатудың әдістері қандай? Ең бірінші баланы шаршата білу керек. Яғни бала шаршағаннан кейін өзі-ақ тез ұйықтап қалатын болады. Ол түсінікті деп ойлаймын. Яғни бала физикалық түрде көп күш қуат жұмсау керек. Тығылмашақ ойнасын, қуаламашақ ойнасын, өзімен жастылармен ойнасын. Болмаса өзіңіз ойнасаңыз да болады, ат болып, болмаса басқа бір ойын түрлері ойнасаңыз, балаңызды қуаласаңыз да, балаңызбен отырып сөйлесіп бір ойын түрін тауып алсаңыз да, сондай бір физикалық күш қуат жұмсайтын ойын түрі болу керек. Болмаса қазір қыс мезгілі үй жағдайында көп ата-аналар баласына мысалы жеке бөлмесіне сырғанақ жасап береді, әртүрлі өрмелейтін жасап береді, әртүрлі осындай бір физикалық күш қуат жұмсайтын заттарды жасатып беріп жатады. Бұл өте жақсы балаларға, себебі балалар неғұрлым тез көп қимылдаған сайын, соғұрлым олар шаршай түседі, соғұрлым олардың тезірек ұйықтауы жиілейді. Сонымен қатар таза ауа. Таза ауада көп жүрген бала, мейлі ол қыс мезгілі болсын, -15 градусқа дейін, 3 жасар баланы -15 градусқа дейін шығара беруге болады. 3 жасқа дейінгі баланы -15 градусқа дейін шығаруға болады. 1 жасар баланы -10 градусқа дейін далаға шығаруға болады. 3 жастан ары қарай енді өзіндік градустық ерекшелігі бар шығар, бірақ 3 жасар баланы -15 градусқа дейін шығаруға болады. Енді қатты -30, -40 болса, онда әрине үйде отыруға тура келеді, бірақ -15 градусқа дейін егер суық болып жатса, онда баланы бір мезгіл далаға шығарып алып келген дұрыс. Себебі бұл да баланың миына кислород барады, баланың миына кислород барғаннан кейін, таза ауада адам біраз болып келгеннен кейін, адамның миыда сол бір ұйықтауға деген күшін, оның ұйықтауға деген ықыласын арттырады. Болды, таза ауаға бір серуеніп келген, бір шығарып алған. Бірақ қазір қыс мезгілі болғандықтан түнде шығарамаймыз. Сол себепті де түн болғанға дейін бір жарты сағат болсын, 1 сағат болсын енді ауа райына байланысты шығарып алуға болады. Одан кейін үйге келгеннен кейін, тамақ шайын ішіп болғаннан кейін осылай физикалық түрде көбірек қимылдаса дұрыс болады. Одан кейін физикалық түрде өте қатты көп қимылдап, ол қайттан өзінің деңгейіне келе алмай қалуы мүмкін. Яғни бала қатты физикалық түрде қимылдай береді, қимыл қозғалысын жасай береді, ол ұйықтауды ұмытып кетуі мүмкін. Сол себепті физикалық түрде әбден жақсылап оны қимылдатып алғаннан кейін, жайлап оны ұйықтауға, яғни дайындауымыз керек. Яғни бәсең жай қимылдарға көшіруіміз керек, жайлап сөйлесе бастауымыз керек, ертегі айтып беруіміз керек. Кел, енді осынша қимылдадың, енді кел, ойыншықтарын жинастыра қой, болмаса ананы істей қой, мынаны істей қой деп жұмсап, баланы осылай жай қимылдарға бағыттап, болмаса бір ойын түрін ойнап, қуырмаш па, болмаса өздеріңіздің отбасылық ойындарыңыз бар ма, осындай бір ойын түрін ойнап, баланы жайлап ұйқыға бағыттай беру керек. Ұйқыға бағыттардың алдында ең ескеретін жақта телевизор қоспаған дұрыс. Көбіміз енді қазір ақпараттық заман болғанда телевизор көріп ұйықтап қалатын балалар да бар, бірақ телевизор сотка дегенді бермеген дұрыс болады негізі. Оданша ертегі айтып қойсақ, радио қосып қойсақ, радиодан әртүрлі ертегілер болады. Осыны қосып қойсақ та, баланың ұйқысы келеді. Сосын андай бір жарықтар болады, түнде жанатын светильник сияқты әртүрлі светтер жаңғыртады. Ол да кішкене баланың ұйқысын ашады. Болмаса бір әуенді музыкалар, бір әуенді болған кезде бір сыбызғы секілді ма, фортепианодан жайлап ойнаған ойыны ма, бір сондай бір баяу үнді музыка қосып қойсақ та, кішкене бұл баланың ұйқыға деген тәбетін аша бастайды. Осылай жайлап баланы жатқыздырамыз. Өзіңіз бірінші барып жатуыңыз керек болады. Бүткіл светті өшіреміз. Деп свет өшпесе, бала ой деп ойнап кете беруі мүмкін. Ол кезде де бүткіл светті өшіріп, өзіңіз де жатасыз, ертегіңізді айтасыз жайлап. Бала жайлап, ол кезде әбден күш қуатын жұмсаған, физикалық түрде шаршаған, сіздің ертегіңізді тыңдаған, әуенін тыңдаған, барып артынан жинастырған, шаршап, есінеп жатуы мүмкін. Бірақ сіз жатасыз, сіз жатпасаңыз бала жатпауы мүмкін, қанша есінесе де.
Сол себепті де барып өзіңіз жатуыңыз керек. Өзіңіз ұйықтаған секілді басыңызды жастыққа қойып келі ұйықтайық деп ұйықтаған секілді оның қолын ұстап, ертегісін айтып, басынан сипалап, өстіп жатып, деп ұйықтап, көзіңізді жұмып, міне мен де көзімді жұмып жатырмын, сен де көзіңді жұмып ұйықтай ғой. Ертең жаңа бақшаға барамыз, мектепке барамыз, мектепке баратын бала болса. Осылай айтып, баланы ұйықтатуға болады. Одан кейін тағы бір ескеретін жайт бар, өте қатты. Баланы бір мезгілде ұйықтатам деп шығатын ата-аналар бар, яғни баланы бір мезгілде жатқыздырып, бір мезгілде тұрғыздырамын деп. Ол дұрыс шығар, бірақ бірден оны істей алмайсыз. Мысалы, күніге 10-да жатамыз деп, күніге 12-де жүрген баланы 10-да жатқыздырып қоя алмаймыз. Себебі ол күнделікті 12-де үйреніп қалған бала 10-да жатуы қиын болады. Ол қанша қимылдаса да, енді қатты бір жерге барып, бір плей парк па, білмеймін, бір жерлерге барып, бір ойын-сауық орталығына ойнап келіп, сілікпесі шығып қатты құламаса, 10-да ұйықтай қоюы 12-де ұйықтап жүрген баланы қиынырақ болады. Сол себепті де оны жайлап шегерген дұрыс ол уақыттарда. Мысалы, 12-де ұйықтап жүрген баланы жайлап 12-ге бір 20 минут қалғанда болса, 11:30-да ұйықтатуға болады. Ол үшін баланы сол ұйқыға жайлап дайындауымыз керек, жоғарыда айтылғандай. Сосын тағы бір ескеретін жайт, бала ұйқыға өзі дайын болу керек. Бала қанша қимылдаса да, егер кейде мынандай жағдайлар болады, бала қанша секірсе де, ойнаса да шаршамай қояды. Кейбір балалар ұйқысын жинап ұйықтайды. Яғни бір күн шаршамайды, 2 күн шаршамайды, 3-ші күн шаршап құлайды. Яғни шаршап ерте ұйықтап қалуы мүмкін, болса көбірек ұйықтауы мүмкін, азанда деген секілді. Сол себепті де ойынға қызығы кетіп қалуы мүмкін ондай бала. Сол себепті де баланың ұйқыға дайын болғанын күтеміз. Баланы зорлап ұйқыға жатқыздыруға болмайды. Зорлап мен 10-да жатқыздырам, азанда ерте тұруымыз керек, 10-да жатқыздырам дегенмен ол бала дайын болмаса, сіз онда бүткіл светті өшіріп тастасаңыз, неше түрлі әуен, музыка, ертегі бәрін қойып шықсаңыз да, бала шынымен де ұйқысы келмесе, ол кезде өзіңіздің нервіңіздің шыққаны қалады, баланың нервысына тиесіз, яғни балаға ұрсасыз, балаға айғайлайсыз, бала жылайды дегендей көптеген осындай мәселелер туындайды да. Ең дұрысы, баланы қай кезде ұйқыға дайын болады, сол кезде барып жатқызған дұрыс болады. Өзіңіз де байқалай бастайсыз ғой, бала шаршай бастады, көзі төмен түсіп, ұйқысы келіп, жатқысы келіп дегендей, есінеп дегендей осындай бір белгілер болады. Сол себепті күнделікті уақыттан сәл бір жарты сағат ерте жатқыздыруға болады. Осы жоғарыдағы кеңестерді пайдалана отырып. Сол себепті де ең бастысы осы бір баланы ұйықтатар кезінде оның өзінің дайын болғанын күту керек. Сізге мысалы ерте тұру керек болса да, балаға ерте тұру керек болса да, сәл ғана бір минуттарды жылжытып қана алға қойып, сөйтіп ұйықтатуға тура келеді. Себебі давлениемен бала бәрібір ұйықтамайды. Давлениемен, ұрғанмен, ұрысқанмен бала бәрі ұйықтамайды. Қорқып жатуы мүмкін, арасына шулап қоюы мүмкін. Ол тек қана сіздің нервный срывыңызға келеді, яғни жүйкеңіздің тозуына келеді. Балаңыздың жүйкесін тоздырасыз. Ең дұрысы баланың ұйықтағанын күту және уақытты сәл бір кейбір минуттарды ғана алға қарай жылжытып ұйықтату. Достар, сіздерге айтылған кеңестерім пайдалы болды деп ойлаймын. Егер де пайдалы болса, лайк басыңыздар, пайдалы болса, осы видеомен бөлісіңіздер. Менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар, себебі Алла қаласа сіздерге арнап талай әлі қызықты әрі пайдалы видеоларды түсіретін боламын. Құдай қаласа, сол себепті де арнама жазылуды ұмытпаңыздар, бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздер балаларыңызды қалай ұйықтатасыздар, соны астына комментарийге жазыңыздар. Мен міндетті түрде оқып жауап беретін боламын. Рахмет.